Ал жоғары палата депутаттары Қостанай облысындағы Әулиекөл ауданында жұртшылықпен жүздесті. Халық қалаулылары мұнда ауыл шаруашылығына қажетті мамандар даярлайтын колледж бен жергілікті ет комбинатының жұмыс барысымен танысты. Ал халықпен кездесуде сенаторларға тұрғындар тарапынан жайылым туралы заңға қатысты сұрақтар көптеп қойылды. Еске сала кетейік, жаңа заң 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енді. Сенат депутаттары көптің көкейіндегі сауалдарға жауап беріп алды. Ел жұрттың пікірі ескерілетінін қаперге салды. Халықпен санаса отырып, жергілікті атқарушы билік тарапынан нақты ережелер бекітіліп, құқықтық нормативтік актілер қабылдануы тиістігін ескертті. 80% малдың шаруашылығын сол бәрі ауыл шаруашылықта частный подворьеде бәрін жасап жатқанын соны білетін жайылым өте керек заң. Осында келіп заңның қандай нелері бар, қандай сұрақтар бар, соны біліп соның бәрін заңға кіргізу үшін соның бәрін жасап жатырмыз. Көп сұрақ бұл заң бойынша туып жатқан жоқ.